Дерске шалдыққан кез келген науқастың кеудесінде жалғыз ғана үміт болады. Айығып кету, жақындарының ортасын оралу. Сол үмітті ақтайтын ақ халатты абзал жандардың еңбегі ерекше. Ұлттық арнаның келер маусымында үміт атты жаңа туынды көрермен назарына ұсынылады. Дәрігерлердің қайсарлығы мен еңбегі, жұмысқа деген адалдығы суреттелетін бұл телехикая өзге туындылардан ерекше болмақ. Кішкене детективіміз де бар, онсыз болмайды. Ең қызық жері біздің сериалда әрбір оқиғамыз, жаңағы бір 3-4 серияға ұзартылмай, әрбір оқиғамыз әрбір серияда орын алады да. Сонысымен қызық. Бір серияда бір оқиға, әрбір пациентіміз не жазылып кетеді, не денсаулығы дұрысталып кетеді. Сондай нәрселеріміз бар енді. Әлемді жайлаған індеттің елімізде өршуі кезінде ақ халатты абзал жандардың еңбегі ерекше байқалды. Маңыздылығы тағы бір мәрте мойындалды. Сол шақтағы алапат кезеңде дәрігерлердің ерліктері де бұл жобадан тыс қалмайды. Алмыстанов, кешіріңіздер. Сіз арада ресепшенге келіп кете аласыз ба? Айтпақшы, басты кейіпкердің де есімі Үміт. Өз рөлін шебер сомдап көзге түскен Зарина Кармен дәрігер болуды мамандық емес, басқа қонатын бақ деп санайды. Індет жайлы сахналарды түсіру барысында дәрігерлер жұмысының қаншалықты қиын екенін түсіндік дейді ол. Сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Ол қаншалықты қиын, өзіміздің басымыздан өтіп жатырмыз. Мысалы, оның маскасы бар, көзіне киетін көзілдірігі бар. Тағысын тағы бүкіл денені қамтамасыз ететін қолға киетін қолғабы бар. Бұның барлығын киіп адамдардың өмірін құтқару ол өте үлкен сынақ. Оны біз қарапайым адам жай 5 минут, 10 минут түсірілім барысында киіп, мынаның іші қандай ыстық, бұны дәрігерлер қалай киді екен деп шаршап жүрміз. Бүкіл дәрігерлерге шынымен мен басымды иемін, бұл біздің батырларымыз. Жаңа туындыда дәрігерлердің жеке өмірі ғана емес, шытырман оқиғалар да бар. Ал романтика іздеген көрерменге махаббат та табылады бұл жобадан. Жаман келгенше жеттім ғой. Бізде дайындамыз. Иә, актерлік құрамның да мықты екенін айта кеткен жөн. Басты рөлдегі Сырым Қашқабаев бұл туынды өзім үшін ерекше маңызды дейді. Бір жағынан ақ халатты абзал жандарға деген ілтипаттық сезім. Оның үстіне мына сценарийде жазылғанда да қаншалықты қиын болғаны көз алдыма келіп отырады. Сондықтан сонысымен мен үшін бұл телехикая қымбат. Сонысымен. Екіншіден бұл телехикаяның режиссері Гүлбаршын Абуева өзінің құрдасым, кластасым. Бұл оның дебюті. Дебюті деуге болады. Режиссер ретінде дебюті. Сондықтан ол да мен үшін бір тарихи дүние деп айтсақ та бір жағынан енді символикалық жағынан қарағанда. Сол жағынан тағы да қымбат жақсы бар. Оның үстіне түсіп жатқан партнерларым да жақсы. Зарина Кармен, Тамаша Қожағали, Азамат Шарғын сынды елімізге танымал өзінің хас шеберлері десем шатаспасын. Алматы қаласында таспаланып жатқан 20 бөлімді телехикаяның түсірілім барысы әлі де жалғасады. Үміт сериалы жаңа маусымда Қазақстан ұлттық телеарнасында. Күтіңіздер.